Ассалаумағалейкум, құрметті ағайындар. Аман есенсіздер ма? Прямой эфирге шықпағалы көп болды. Қазір мен ауылдамын. Өзім туған жерімдемін. Сол кішкене дем алып, бір жағынан шөптің тамырларын жинап, сөйтіп жатырмын. Бәрі жақсы, бәрі ойдағыдай. Ауа райдың керемет түрі, таза, салқын. Кешкі жақын сап салқын, күндіз ысиды. Кәдімгі жаз ғой. Керемет жер. Ана мені көліп отырмын, қазір сіздерге Сауыр тауын көрсетейін. Ана тұрған Сауыр тауы, ана көрдіңіздер ме? Ана биігі немене дейді, Тоғызбай деп аталады. Осының бәрі айландыра кетеді ғой міне. Өсіп жүре береді. Сауыр тауы. Ана бұлт жатқан жақта мұзтау бар. Сол жақтан терем ғой шөптің тамырларымен. Ана машина сай дейді, Алатай деп атайды. Міне бер жағындағы біз бөктерде мал бағатын жеріміз бар. Міне бір үшкірейіп тұрған нәрсе тау. Міне үшкір тау деді. О жақтан жусай, сарымсақ, соны тереміз жабайы. Міне есік алдында міне жалбыз өсіп тұр, тура арықтың шетінде. Мына саз жалбыз дейді ғой, мята. Сондай керемет жер ғой. Сол енді кімге ем керек болатын болса, кімге кере тамыр керек болатын болса, хабарласыңыздар. Хабарласып, ана Алматыда дәрі жасап кеткен, заказ берсеңіздер мен айтам, қай жақ болса салып жіберем. Сондай жағдай. Шешілмейтін шаруа жоқ, шешіледі, емделмейтін ауру жоқ, емделеді дегенде. Тек адам баласына желание болса болды. Сенім мен желаниесі болса болды. Өмір деген өзен сияқты өте береді. Біз қазақ халқымыз ғой, қазақ баласы. Көбінесе артқа қалтыра береміз. Бір минут мүмкіндік жіберуге болмайды дегенде. Кере тамырды алып ішіңіздер. Кере тамырдың пайдасы өте зор. Оны өкпеге су толса кетіреді. Одан кейін жүректе тромб болса кетіреді. Ұйқы безі жаман болса емдейді. Бауырдың майбасы емдейді. Өт қою болса өт сылтырады. Геморрой болса қан ағып жүрген оны емдейді. Асқазанда жара болса, ішекте жара болса, өңеште жара болса оның бәрін емдейді. Простатит болса оны да емдейді. Аяқта ревматизм болса оны да емдейді. Бәрін шұқырыз тазалайды, және қан тазалайды ғой. Кере тамыр мыңда бір ем тегінде. Соны алып ішіп пайдаланыңыздар. Өте керемет нәрсе. Таудың шөптің тамырлары ғой, тауда өсетін. Көрдіңіз ғой міне, бағалы емдік шөптер түрі есік алдында өсіп тұр міне. Мына қарапайым саз жалбыз деп айтады. Қарапайым сол. Міне біздің байлық деген сондай. Сартерек ауылы, Сауыр тауы анау. Ғаламат жер болды. Ең бай жер ғой. Қазақстан бойынша ең бай жер осы Шығыс Қазақстан. Зайсан ауданы. Сартерек ауылы, Сауыр тауы деп аталады. Керемет, осы таулардан терем. Шаршап қалдым тауда аралап жүріп, атпен жүріп, оңай емес. Адам жалығып кетеді екен жүре. Төрт аяқтап жүріп, кейде ойлайсың, осының бәрін не үшін маған не керек деп ойлайсың. Соған айтып, бойда қасиет қонғаннан кейін тағы бір ойлайсың. Бір адамға осының пайдасы тисе екен деп. Ауылда тұрғаннан кейін міне осындай қаз асырайды, егін егеді. Міне немере міне балапандарын қуып келе жатыр. Қаздың балапандары. О да таң атпай тұрады, 4-тен тұрады, болысады, қаздарын бағады. Болысып. Қаз күн түсіп келе жатыр, суға түсіріп, енді үйге қарай айдап келе жатыр. Қаз қораға қалмайды, жемін сап, суын сап қойды, құйып қойды.
ыстықта жатады бұлар, қой сияқты. Вот міне. Осындай балапандар, қазын балапан. Қазын балапаны қой сияқты нәрсе екен ғой. Сумен шөп болса болды екен, өсе береді екен. Ой, балапандар. Барыңдар. Бар енді, көлеңкелеп жатыңдар. Ой, байқұстар ау. Келе ғой. Бара қойыңдар. Ой, молодцы, бара қойыңдар. О, міне жарайсың. Өсіп қапты көп көрдім. Вот сондай жағдай, халқым менім. Рахмет сіздерге, хабарласып тұрасыздар, ризамын. Алыстан арбылағанша жақыны дор болады деген қазақтың мақалы бар. Не нәрседе бір мүмкіндік жіберуге болмайды дегенде.